Төсек орын жабдығы – әлемдегі ең сұранысқа ие заттардың бірі. Ол әрқашан керек. Әрине адамдар ауада ұйықтауға үйренгенге дейін төсек орын жабдығын әркез қажет етеді. Қалай айтсақ та ұйқының тәтті болуы жайманың сапасы көрпе мен жастықтың тысына байланысты. Олардың қалай жасалатынын бұл Қазақстанда қалай жасалған бағдарламасының бүгінгі шығарылымында айтамыз. Төсек орын жабдығы. Төсек үшін пайдаланылатын маталардан жасалған арнайы бұйымдардың жинағы. Матрастың, жастықтың, көрпенің өлшемдеріне байланысты төсек орын жабдығы 1-1.5 және 2 кісілік болып бөлінеді. Бүгінде өндірушілер әртүрлі материалдардан төсек орын жабдығын ұсынып отыр. Олардың көбі мақта, жібек және зығырдан жасалады. Ал соңғы кездері бамбук, бөз және биоматиннен жасалған төсек орын жабдығы сұранысқа ие. Ең бастысы олар мемлекеттік стандарт талаптарына сай келіп, белгілі бір ауа өткізгіштік және ылғал сіңіргіш қасиеттері болуы тиіс. Маталардың түстері алуан түрлі болады. Мына өндірісте ең алдымен мата математикалық есеппен жайылады. Бұл материалды тиімді және үнемді шығындау үшін қажет. Технологтар бір орамнан қанша жинақ жасауға болатынын есептейді. Екінші кезең – матаны бірнеше қабатпен жаю. Бұл бұйымды жаппай тігу кезінде маңызды. Матаны бірнеше қабатқа жаю арқылы келесі өнімді қалай есептеп қию керек екен анықталады. Мата арнайы электр пышағымен кесіледі. Өйткені әдеттегі қайшылар қию кезінде өлшемдерді білдіруі мүмкін. Дайын кесілген мата тігіншілерге беріледі. Мұнда барлық тігістердің мұқият және тегіс болуы маңызды. Бұл жуу кезінде олардың сөгіліп кетуіне жол бермейді. Мінсіз тігістің жиілігі 2 мм-ге тең. Жиі жуу кезінде мұндай тігіс сөгілмейді және өзінің бастапқы түрін сақтайды. Қайыру мен бір өлшемдерін білген маңызды. Төсек орын жинағының түрлі үлгілері есепке алынады. Қарама қарсы жиектеу. Осы қазақстандық өнеркәсіпте шығарылатын төсек орын жабдығының басты ерекшелігі. Бұл үшін тігіншілер жиекшелердің шеттеріне 0,5 мм-ге қаю тігіш жасайды. Осыдан кейін көрпе тысында 70 см-де ашық орын қалдырылады. Алдын ала жасырын түймелік жасалып, олар көрпе тысына қайып тігіледі. Осыдан кейін барлық бұрыштары 1 см-ге жабылып, сәйкесінше теріс жағынан 5 мм жиектеу қалады. Жаймалардың резеңке салынған арнайы бұрыштары жасалады. Оларды осы күйінде матрасқа кигізген жеңіл. Көрпе тысы төсек орын жабдығының ең күрделі элементі. Оны тігу үшін тікбұрыш пішінді матаның екі қиындысы қолданылады. Материал шетіне қаю тігіш жасалып, жекелеген детальдары жалғанып тігіледі. Көрпені кіргізуге кесік қалдыру үшін ыңғайлы орын таңдау керек. Оны кез келген жерге орналастыруға болады. Ал оның жиектерін тігіп, осы күйінде қалдыруға немесе сыдырма ілгек тігуге болады. Барлық жиектері тігілгеннен кейін олар торлап тігіледі. Бұл жұмыс үш жіпті арнайы тігін машинада жасалып, артық жіптері қиылады. Осыдан кейін тігін машинасында ілмекке қиылып, түймелерге орын қалдырылады. Олар кейін қолдан тігіледі. Дайын бұйымдарға бирка тағылып, барлық қолдану талаптары көрсетіледі. Тек осыдан кейін төсек орын жабдығы дымқыл жылумен өңдеуге жіберіледі. Осы кезеңде бұйым мұқият бумен үтіктеліп, дүкендегі бір көріп жүрген түрге енеді. Дайын өнім соңында қапталады. Қазақстанның қай қалаларында инъекцияға арналған медициналық препараттар шығарылатынын білесіз бе? Біз шприцтер туралы айтып тұрмыз. Қазақстанда қалай жасалған бағдарламасының түсіру тобы Атыраудағы зауытқа барып қайтты. Күн сайын онда әртүрлі бір реттік 700 000 шприц шығарылады. Келесі бағдарламадан олардың қалай жасалатынын көріңіз.